Жатағым жақсылыққа апармайды. Өңірге жұмыс сапарымен келген республикалық ақпараттық түсіндіру тобының өкілдері дін төңірегіндегі көкейтесті мәселелерді қозғады. Ислам дінімен біте қайнасқан қазақ халқының салт-дәстүрлерінің маңызына да тоқталды. Дін мен дәстүр түбі бір егіз ұғым. Алайда жатағымның жетегіне жаңылысып еріп кеткендер ата-бабамыздан қалған салт-дәстүр әдет-ғұрыпты жоққа шығарып жүр. Ал ұлттық құндылықты ғана ұстанамыз дегендердің өзі оны діни тұрғыдан дұрыс түсіне алмайды, дейді маман. Бұл дін бізге үлкен жаулық, біздің ата-бабамыздың жоққа ұстанған жолын жоққа шығарып жатыр деп қателесуде. Сондықтан біздің бүгінгі алда тұрған мақсатымыз салт-дәстүрдің шығуын, негізін, нәтін түсіндіріп айтып беру. Мәселен, салт-дәстүр жаңағы дін табиғатқа, шариғатқа және әдеп құрыпқа негізделеді. Біз осыны талдап көрсетпейінше екі жақтың ой-пікірін бір ұштастыра алмаймыз. Тағы бір өкініштісі, елімізде ұлттық құндылығымыздың құнын көрсететін зерттеулер жүргізіліп жатқан жоқ. Онымен айналысатын орын да, ғалым да жоқтың қасы. Ал зерттегендердің өзі наным-сенімнің бар екенін ғана, оның шығу тегі мен қолданылу аясын ғана айналдырып жүр, дейді Сәкен Алдашбаев. Бірақ оның шығу негізін айтпайды. Этногруптардың кейбір тұстарында дінге келмейтіндер бар, діннің кейбір тұстарында этногруптарды қолданбайтын тұстар бар. Енді бұны қалай екеуін ұштастыруға болады дейтін болсақ, бір ғана жауап біздің ұлттық құндылықтарымыздың барлығын ғылыми негізде, әдеп негізінде, дін негізінде қарастыру керек. Сонда ғана бұл екі ортадағы дау бір-бірімен табысалады деп ойлаймыз. Тәлімдік тәрбиелік маңызы мол кездесуге өңір жастары арнайы шақырылды. Әскери курсанттар, мұғалімдер, мектеп басшылары мен психологтар қатысты. Жатағымның арбауына түскендердің өмірі мысал етіліп, теріс идеологиядан арылудың жолдары айтылды. Адамның идеологиясы бұл жерде тек қана дін мамандары емес, оның қоса психолог мамандары жұмыс жасайды. Бұл жерде тек қана бір күнде емес, өйткені ол бір зат емес, ол үшін әрине кейде жылдап та уақыттар кетеді. Яғни адамды бейімдеп қайтадан дұрыс жолға түсіру үшін. Нәтиже бар, өйткені кейбір азаматтарымыз осы мысалға жатағымын жетегін кеткен азаматтарға түсіндіру жұмысы барысында олар қайтадан дәстүрлі дінімізге бет бұрған азаматтар да бар. Кездесуде ғаламтор беттеріндегі күмәнді парақшалардың қаупі мен діни сауаттылық жайы кеңірек айтылды. Райгүл Іншібай, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.